Мел Робинс TED Talks'та айтқан 5 секунд ережесі туралы видеоны 14 миллионнан адам астам тамашалап шыққан. Бүгінгі таңда Мел Робинстің 5 секундтық ережесіне сүйеніп, өз өмірін бақылауға алғандар баршылық. Тіпті олардың әлеуметтік желіде жарияланған жазбаларын теріп жинақтап, өз идеясының қарапайымдылығын түсіндіріп, Мел Робинс оны кітап етіп шығарды. Бүгінгі видеода осы 5 секунд ережесі жайлы толық айтатын боламыз. Ең алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, видеоны соңына дейін көріңіздер. Мел Робинстің ережесі. Дэвид Аллен 2 минут туралы ережені ұсынған болатын. Бұл ереже туралы ол былай дейді. Барланған шаруаны 2-ақ минутта реттеп тастауға мүмкіндік болса, кейінірек деп созбай, ойланбастан сол шаруамен айналысыңыз. Ал Мел Робинс өзінің кітабында бұл идеяны әрі қарай дамыта түсті. Кітаптың толық атауы 5 секунд ережесі. Өміріңді, карьераңды, өзіңе деген сенімділігіңді өзгертуді қолға ал. 5 секунд ережесі кітабы әлемнің 29 тіліне аударып бестлерге айналды. Amazon сайтында ең жиі оқылатын кітаптардың 5-тігінде 3-ші орын алды. Мел Робинстің Дэвид Алленнен айырмашылығы, ол іс-әрекетке көшу үшін ол шаруаны тындыруға кететін уақыттың ұзақтығына бас қатырмады. Робинстің 5 секунд ережесіне сәйкес, іштей 5, 4, 3, 2, 1 деп санап, ракета сияқты орныңыздан қозғалып, аспанға қарай ұшасыз. Құлаққа түрпіде естілуі мүмкін, алайда бұл методика әрі қарапайым, әрі нәтижелі болып шықты. Қазіргі кезде Американың көптеген компанияларында Мел Робинстің 5 секунд ережесі туралы YouTube-тағы видеосын қосып, жиналыс жасау дәстүрге айналған. 5 секунд ережесі қалай жұмыс істейді? Ойыңызға қандай да бір негативті ой келсе де, сіз іштей 5, 4, 3, 2, 1 деп санап, позитивті нәрсені ойластыруға көшесіз. Қайта-қайта бір оқиғаны көз алдыңыздан өткізіп, өзіңізді жей беруді қоясыз. Мысалы, біреуге ренжіп қалдыңыз, ол туралы жаман ойлай бастадыңыз. Міне, сол сәтте іштей 5, 4, 3, 2, 1 деп санап, назарыңызды басқа жақсы нәрсеге бұрасыз. Осы техника арқылы адам өз өміріне өзі әмір жүргізе алатындығына, әр күнінің қаһарманы атануға болатындығына көзі жетеді. Мел Робинстің айтуынша, адам ұялшақтығы, қорқақтығы, баяулығы кесірінен күн сайын қаншама керемет мүмкіндікті іске асыра алмай қалады. Олар белгілі бір әрекет жасамас бұрын тым көп ойланады дейді. 5 секунд ережесі бойынша сіз өміріңіздің кез келген саласын реттей аласыз. Мысалы, күн сайын таңертең ерте тұра алмайсыз. Оятқыш уәделі минутында сізді оятпақ болады. Сіз дыбысын естисіз, оятқышты сөндіруге ұмтыласыз. Миыңыз оянады, алайда сіз ерте тұрмауға миллион сылтау іздеп табасыз. Шын мәнісінде тұрайын ба, тұрмайын ба, тағы 20 минут жата тұрсам ше деп ойланып жатқаныңызда, миыңыз сізге ең ыңғайлы, ең тиімді нұсқаны таңдатқызады. Ол төсекте қалу шешімі. Неге? Себебі миыңыз жеңілірек нұсқаны таңдағанда жөн санайды. Ол энергиядан айырылып қаламын деп алаңдайды. Тағы бір күн ұйықтап қалу, бүгін қоңырау шаламын деп ертең шалу, бүгін жазамын деп мақаланы ертең бітіру, танысқың келетін адамға тіл қатпау, бір қарағанда ұсақ-түйек дүниелер сияқты. Алайда ертеңгі өміріміз көбінесе осы күн сайын жасалған ұсақ-түйек шешімдерден тұратынын білмейміз. 5 секунд ережесі қалай пайда болды? Бұл туралы Мел Робинс сұхбаттарында былай дейді. Жаңалықтар сюжетінен кейін ракета туралы жарнамалық ролик көріп отырғанмын. Сол кезде осы идея басыма қонды. Неткен ақылға сыйымсыз идея деп ойладым. Бірақ таңертең жылы төсектен тұрғым келмегенде өзімді ракетадай сезініп, іштей 5, 4, 3, 2, 1 деп санап көруге бел будым. Ертесіне әдеттегідей оятқыш шырылдады. Мен бірден 5, 4, 3, 2, 1 деп санай кеттім. Бір дегенде жуынатын бөлмеге қарай бара жаттым. Өз-өзіме сенбедім. Келесі күні тағы да қайталап көрдім. Іске асты. Арғы күні де тағы да ерте тұрдым.
Содан соң мұны кез келген өмірлік жайтқа пайдалануды бастадым. Телефоныма біреу звондап жатыр. Көтерейін ба, көтермейін ба? Кім екен мені іздеп жатқан? Тыныштық па деп сансыз сұрақ қойғанша, мен жай ғана 5, 4, 3, 2, 1 деп іштей санаймын да тұтқаны аламын. Бітті, мәселе шешілді. Бір шарадасың. Маңызды адаммен танысып, визитка алмасқың келеді. Мені менсіне ме, ұят емес пе деудің орнына ғана 5, 4, 3, 2, 1 деп іштей санайсың да барып қол алысасың. Бітті. Бүгін сен, ертең сенің партнеріңе не инвесторыңа айналатын адаммен таныстың. Құттықтаймын. Мел Робинстің жетістігі қандай? Мел Робинс айына 20 миллионнан астам адамға шабыт беретін әлемнің ең атақты лектор-мотиваторларының бірі. Оның Мел Медиа компаниясы жекелей даму бойынша онлайн курстар ұсынады. Ол CNN каналының заңгер-аналитигі, 3 баласы бар. Мел Робинс бүгінгі күні Бостон қаласында тұрады. Бүгінгі видео пайдалы әрі қызықты болды деген ойдамын. 5 секунд ережесін өмірлеріңізде қолданыңыздар және жақындарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.